стенаға қандай сурет салсам болады? Таудың суретін салайын ба? Ерекше таулар салайын дараза цветіне. Ал онда кеттік. Вуаля, біздің тауларымыз дайын болды. Күшті, ерекше, необычный мынандай таулар. Енді жасау жолмен бөлісейін. Ең алдымен бізге ақ эмульция, керекті колер, осындай бумажный скотч. Бумажный скотч пен таудың формуларын шығарып аламыз да, краскамызды дайындаймыз. Ең алдымен ашық розы, одан үстіне тағы да краска қосып темный розы жасадым. Одан кейін сиреневый колерді алдым да, мынандай фиолетовый тау жасадым. Одан соң да импровизация жасап, мынадан қалған краскадан мынандай полосатый тау жасадым. Болғаннан кейін тағы да тауымызды розыға сері қосып, осындай необычный тау жасадым. Одан кейін тағы да, в общем, арғани фантазияға байланысты сырлай береміз. Енді бумажный скотчты алған кезде, міне біздің тауларымыз ровно, әдемі, аккуратно болып шығады. Скотчтың пайдасы осы, қараңыздар, ең керемет момент осы. Алып болғаннан кейін қараймыз. Так, мына тауымызға біздер осындай жасап кеткенбіз. Одан соң жаңа розы тауымыз бар ғой, білетін болып тұрған, соған өстіп көпкіден үш бұрышты аламыз да, темнылау цветке батырып, үстінен осылай басып шығамыз. Сонда бізде треугольниктер осындай, типа пижам сияқты да, түстеріне қарасаңыз, осындай жеңіл, оңай жолмен жаңа тауымызды әсемдейміз. Міне, біздің тауларымыз дайын болды. Қыздардың бөлмесіне арналған розовый қыздарский тауларымыз дайын болды. Ал достар, ұнаса лайк басып, комментарий жазып, пікір бөлісіп, достарыңа жіберіп кетуді ұмытпа.